Асық ойнаған азар, доп ойнаған тозар, бәрінен де қой бағып құйрық жеген озар демекші, сіздермен бүгін сүрленген құйрық бірге дайындайтын боламыз. Ол үшін бізге қажетті мүмкіндігінше сүрленген қойдың құйрығы, каструлямызға су құйып, тұз саламыз татымына қарай, лавр жапырағын саламыз, қара домалақ бұрыш саламыз, үстіне кесіп дайындап алған құйрықты саламыз. 1,5-2 сағат көлемінде пісіріп аламыз. Құйрық пісіп дайын болғанша үстіне жағатын дәмдеуіштерді дайындайтын боламыз. Ол үшін бізге 4-5 тіше үккіштен өткізілген сарымсақ, қара бұрыш, қызыл бұрыш, орегано және кинза қажет болады.